бәліштің бөлігі бәліштің ауданының 1/4 бөлігіне тең бе? Яғни бізде бәліш көрсетілген, осы бәліш 4 бөлікке бөлінген, және осы бөліктің әрқайсысы 4/1-ге тең бе екенін табу керек. Ол үшін жалпы осы 4/1 бөлігі деген сөзді тереңірек түсіну үшін жазсақ. Яғни бізде алымында 1, бөлімінде 4 саны жазылады. Енді осы жердегі 1 саны ол 1 бөлік деген сөз. Яғни 1 бөлік деп жазайық. Ал бөліміне біз 4 санын жазамыз. Осы көрсетілген 4 саны 4 тең өлшемді бөліктер екенін көрсетеді. Яғни тең өлшемді бөліктер. Яғни осы жерде тұрған бөліктер бір-біріне тең деген сөзді көрсетеді. Енді сіздерге сұрақ, қалай ойлайсыздар? Осы бізге көрсетілген бәліштің бөліктері бір-біріне тең бөлінген бе? Яғни мысалға шет жағындағы бәліштерді қарастырайық. Екі шет жағындағы бәліштердің бөліктері ортасындағы бәліштің бөліктеріне тең емес. Яғни олар ортасындағы бәліштің бөліктерінен кішкентай. Яғни олар тең өлшемді бөліктер болып саналмайды. Сол себепті осы сұрақтың жауабы, яғни әр бәліштің бөлігі бәліштің ауданының 4/1 бөлігіне тең бе деген сұрақтың жауабы жоқ болады. Яғни біз жоқ деп жазамыз. Себебі бұл бәліштің ауданының 4/1 бөлігіне тең болу үшін бәліш тең өлшемді бөліктерге бөліну керек. Сол себепті бұл сұрақтың жауабы жоқ болады.